Hello everyone, Excel grade 5, page 24. 5-ші сыныпқа арналған Excel кітабының 24-25 беттерін өтетін боламыз. Exercise 1. Read the table. Бірінші жаттығуда сіздерге таблицы берілген және сонда анықтамалар have got-тың ережесі берілген. Have got дегеніміз бізде жалпы бар деп аударылады. Have got немесе has got болсын. Біреуде бір зат өзіне тиесілі заты бар екендігін айтқан кезде қолданылады. Мысалы, I have got short hair, you have got short hair. Менің қысқа шашым бар, сенің қысқа шашың бар. Және we have got short hair. Біздің қысқа шаштарымыз бар. You have got short hair. Сіздерде қысқа шаш бар. They have got short hair. Оларда қысқа шаш бар. Ал енді, егер he, she, it болса, біз оларға has got-ты қолданатын боламыз. Have бізде has-ға айналып кетеді. He has got short hair, she has got short hair, it has got short hair bob. Енді, болымсыз түрінде сенде ұзын шашың жоқ деп айту үшін you haven't got long hair деп айтамыз. Дәл жаңағыдай I, you, we, you, they да haven't қолданылады. Болымсыз түрінде I, you, we, they да haven't got қолданылады. Егер болымсыз түрінде айтсақ, мысалы бір нәрсе жоқ деп айтатын болсақ, мысалы сіздердің үйлеріңіз жоқ дейтін болсақ, you haven't got a house болады. Олардың машинасы жоқ. They haven't got a car. Оның ұзын шашы жоқ. She hasn't got long hair. He, she, it да hasn't got болады болымсыз түрінде. Interrogative сұрақ қойған кезде have алдына шығады. I да, you да және we, they да. Ал he, she, it да has алдына шығады. Жауап берген кезде, мысалы, сізге біреу have you got blue eyes деп сұрақ қояды. Мысалы, сенің көк көздерің бар ма деп. Онда сіз, егер сізде көк көздеріңіз болса, yes, I have деп жауап бересіз. Егер жоқ, менің көк көздерім жоқ дейтін болсаңыз, no, I haven't деп айтасыз. Exercise 2. Fill in have, has, haven't, hasn't got. Бұл жерде жаңағы ережеге сәйкес көп нүктені толтыруымыз керек. Have got, has got, haven't got немесе hasn't got сөздермен. They have got blue eyes. 2. Luke has got a beard. He has got fair hair. 3. Jar Jar Binks has got a big mouth. He has got long ears too. 4. Yoda has got big ears. He has got a big nose. Exercise 3. Use these phrases to make true sentences about the characters in exercise 2. Үшінші жаттығу. Мына тіркестерді екінші жаттығудағы кейіпкерлер туралы шындық болатын сөйлемдерді құрау үшін қолдан дейді. Сіздерде мұнда қандай тіркестер берілген? Big, small eyes, thin, full lips деген тіркестері тұр. Солармен қазір сөйлемдер құрайтын боламыз. 1. Queen Amidala has got big eyes. 2. Yoda and Luke have got thin lips. 3. Queen Amidala and Princess Leia have got full lips. 4. Princess Leia has got short hair. 5. Yoda has got small body, small nose, and small eyes. 6. Queen Amidala has got long hair. Exercise 4. Төртінші жаттығу. Сөйлемдерді толықтыр және сұрақтарға жауап бер. Алдымен мына жерде сұрақтарды жасаймыз. Have got пен немесе has got пен. Одан кейін сұрақтарға жауап беретін боламыз. 1. Has Dana got a helmet? Данада шлем бар ма дейді. No, she hasn't. Жоқ. 2. Has Ulan got a skateboard? Yes, he has. Уланда скейтборд бар ма? Ода бар. 3. Has Dana got a dog? Yes, she has. Данада ит бар ма? Ода бар. 4. Have Dana and Ulan got a goldfish? Yes, they have. Дана мен Уланда балық бар ма? Оларда балық бар екен. 5. Have Dana and Ulan got scarves? No, they haven't.
Дана мен ұланда шарф бар ма? Жоқ. Exercise 5. Look at exercise 4. Ask and answer questions to find out what your partner has. 5-ші жаттығу. 4-ші жаттығуға қарап, досыңда не бар екенін білу үшін сұрақтар қой. Have you got a bicycle? Yes, I have. Немесе No, I haven't деп жауап береді. Сіз мысалы, Have you got a digital camera деп сұрақ қойсаңыз болады. Сенде цифрлық камера бар ма деп. Егер ода болса, Yes, I have деп жауап береді. Егер ода жоқ болса, No, I haven't деп жауап береді. Have you got a scarf? Yes, I have. Мысалы, ода бар, шарф бар делік. Have you got a skateboard? Сенде скейтборд бар ма? Yes, I have. Менде скейтборд бар. Have you got a dog? Сенде ит бар ма? No, I haven't. Жоқ. 5. Have you got a helmet? Yes, I have. Менде шлем бар. Next page 25. 25-ші бет. Exercise 6. Read the table. Say the possessive adjectives in your language. 6-шы жаттығу. Кестені оқы. Possessive adjectives'ті өз тіліңде айт дейді. Personal pronouns деп тұрғанымыз кестедегі қазақ тіліндегі жіктеу есімдіктері. Жіктеу есімдіктері деген қалай? Еске түсіреміз. Мен, I, сен, you, he, ол, she, ол, it, ол, we, біз, you, сендер, they, олар. Енді ағылшын тіліндегі possessive adjectives дегеніміз қазақ тіліне тәуелдік жалғаулар деп аударсақ болады. My, менің, your, сенің, his, оның, her, оның, қыздың заттары болса, it's, оның, our, біздің, your, сендердің, they, олардың. Possessive pronouns, меншіктік есімдіктер. Mine, менікі, yours, сенікі, his, оныкі, hers, оныкі, ours, біздікі, yours, сендердікі, theirs, олардікі. Аудармасын білсеңіздер, негізінен сөзді мағынасына сәйкес қою жеңіл болады. Осыған байланысты жаттығулар орындайтын боламыз. Exercise 7, 7-ші жаттығу. Choose the correct word. Дұрыс сөзді таңдау керексіздер. 1. She and her brother have got a dog. He has got a scarf. It's his. Ода шарф бар. Ол оныкі. 3. My parents have got a car. Менің ата-анамның машинасы бар. It's theirs. Ол олардікі. They haven't got a bicycle. Олардың велосипеді жоқ. Our cat is cute. Біздің мысық сүйкімді. Its tail is white. Оның құйрығы ақ. These clothes are mine. Бұл қолғаптар менікі. Exercise 8. Read the rules. Are there similar rules in your language? 8-ші жаттығу. Бұнда тағы да ереже берілген сіздерге. Дәл осыған ұқсас ереже қазақ тілінде бар ма дейді. Мұнда берілген ереже ағылшын тіліндегі көптік жалғауына байланысты берілген. Noun plus s. Ағылшын тілінде көптік жалғау зат есімге s жалғану арқылы жасалады. Мысалы, apple, apples, telephone, telephones, number, numbers деген сияқты. One doll, two dolls. Бір қуыршақ, екі қуыршақтар болып кетті. Қазақ тілінде көпше түр қалай жасалады, соны еске түсірейік. Бала, балалар, адам, адамдар, лар, лер, дар, дер, тар, тер жалғану арқылы жасалады. Ал ағылшын тілінде s жалғану арқылы жасалады. Сонымен қатар, егерде қараңыздар, зат есім s-қа, екі s-қа, ш, ч, x, o-ға аяқталатын болса, онда оларға es жалғанады. Бас, бассыз. Окончаниясына, соңына назар аударыңыздар. Class, classes, brush, brushes, watch, watches, box, boxes, tomato, tomatoes. Егер зат есімде дауыссыз әріп болып, одан кейінгі әріп y әрпіне аяқталатын болса, онда ол көпше түрге айналған кезде es-қа аяқталады. Мысалы, lady, ladies.
D бізде дауыссыз әріп және Y әрпі келіп тұр сразу одан кейін. Сол үшін де Y-ымыз I-ға айналып кетеді де ES жалғанатын болады. Бірақ та дауысты әріптен кейін Y әрпі келетін болса, мысалы toy. O әрпі бізде дауысты, одан кейін сразу Y әрпі келген. Оған S жалғанған кезде тура сол қалпында қалады. Яғни Y әрпі I-ға айналып кетпейді. Егер де зат есім F-ға немесе F-I-ға аяқталатын болса, онда F әрпі V-ға ауысады. Live, lives, life, lives. Irregular plurals. Бұрыс көптік жалғауы. Мысалы, child – бала, балалар деген children болады ағылшынша. Негізі орысшаға сәйкес келеді, мысалы қараңыздар. Ребенок – child, дети. Ребенок – дети болып өзгеріп кетеді. Көпше түр болған кезде. Балалар деп айтамыз ғой қазақ тілінде, бірақ орысшада уже дети деп айтылып кетеді. Мен болады. Ер адам, ер адамдар. Әйел адам, woman. Әйелдер болса, women. Tooth, тіс. Тістер болса, teeth. Foot, табан. Feet, табандар. Mouse, тышқан, тышқандар. Mice. Exercise 9. 9-шы жаттығу. Write the plurals. Көпше түрін жаз. Flag, flags. Scarf, scarves. Days, caps. Boys, students. Eyes, schools. Ears, matches. Knives, foxes. Men, babies. Names, balls. Glasses, feet. Children. Exercise 10. Read the rules and the examples. Then write what Jean and Tom say. 10-шы жаттығу. Ережені және мысалдарды оқы. Кейін Jean мен Tomның айтқандарын жаз. Бұл жерде сіздерге this, that, those деген ереже берілген. This мынау, this мыналар. Жақын жердегі заттарды көрсеткен кезде қолданамыз. That анау, those аналар. Алыстағы заттарды көрсеткен кезде қолданамыз бұларды. Сілтеу есімдіктері. Енді тапсырма орындаймыз. Tom, this is my cap. Jean, that is my scarf. These are my trainers. Those are my gloves. This is my digital camera. That is my handbag. Exercise 11. 11-ші жаттығу. Point to things near, far from you. Өзіңе жақын, алыс заттарды көрсет. Your partner makes sentences using this, that, those. Осы сөздерді қолданып, сенің досың сөйлемдер құрайды. Мысалы, бір оқушы кітапты көрсетеді. Екінші оқушы бұл кітап деп айтады. This is a book. Енді жаңағы кітап деп айтқан оқушы терезені көрсетеді. Ал келесі оқушы that is a window деп айтады. Анау терезе деп. Осы мысалға сәйкестендіріп, қазір сөйлемдер құрайтын боламыз. Мысалы, бір оқушы дәптерді көрсетеді, екінші оқушы this is a copybook деп айтады. Енді осы оқушы тақтаны көрсетеді. Ал екінші оқушы that is a blackboard деп айтады. Ол енді парталарды көрсетеді. Екінші оқушы those are the desks деп айтады. Енді ол оқушы карандаштарға көрсетеді. Келесі оқушы these are the pencils деп айтады. Exercise 13. 13-ші жаттығу. Write a few sentences about things you have and haven't got. Өзіңде бар және жоқ заттар туралы айтып бер. I have got a black cap, a gray bag and a scarf. I've got trainers and brown sunglasses. I haven't got a comic book, a digital camera. I haven't got red gloves. Бүгін сіздермен 24-25 беттерді аяқтадық. Назарларыңызға көп рахмет, сау болыңыздар.